Түркістан облысында қаржылық пирамида ісі бойынша жәбірленушілер емес, енді күдікке ілінгендердің туыстары наразылық білдіріп жатыр. Олардың дені көппалалы аналардың бұлтартпау шарасы ретінде күзетпен ұсталып отырғандарына қарсы шықты. Аналар үйғамаққа шығарылса деген талабымызды ешбір назарға алмайды деген 15 күдіктінің жақындары облыс әкімдігі ғимаратының алдына жиналды. Ал бұған дейін Түркістан облысының әр өңірінде күдіктілер бостандықта жүр деп жәбірленуші тарап қайта-қайта дабыл қаққан еді. Осылай деп дауыс көтерген ана қаржылық пирамидасы мен қамаудағы келін үшін шырылдап жүр. Бүгін Түркістан облысыға әкімдігі алдына жиналған жұрт немерелерінің суреттерін ала келіпті. Олар осы іспен қамауда отырған 12 әйелдің туысы. Қамаудағы көппалалы аналарды үйғамаққа не кепілге босатса дейді. Айтуларша 8 ай қамауда отырған аналар ғана емес, үйдегі балаларды анасын сағынып ауыра бастапты. Салықпен шығарама, бұлайша үйғамаққа шығарама. Бала шағасының қасында отырып жауап берсе, ешқандай ол бес бала шағасын сүйреп қашып кетпейді ғой. Соны ғана өтініп жатырмыз біз. Домашний арест сюжетті жауап беруге болады ғой, мысалы қашып кетейін деп жатқан жоқ. Жоғарыда ақша ұстағандар, жаңағы жеген адам, азаматтар енді пәленшені қама деп айтамаймыз. Бірақ жауапкершілігі бар адамдар сыртта да. Күдіктілердің туыстарының арасында облыстың бас полицейі, тіпті министр қабылдауында болғандар да бар. Алайда берген шағымдарға сырғытпа жауап алдық дейді. Әкімдік мамандары сырттағы наразы топты ғимаратқа кіргізді. Прокурор мен тергеу басшылығы да келіп, іс созылса ол ауқымды, жәбірленушілер де көп деді. Тіпті басқа облыстардан да шағымдар түскен, бірақ іс бітуге таяу екен. Апелляцияда қаралып, берген өтініш хаттарыңыз қанағаттандырусыз қалдырылды деп отырса, дұрыс па? Енді ол соттың құзырында жағдай енді ол жаңағыдай. Біз енді қазір таңда тергеу аяқталмай, оны қазір енді оны біз бұлтартпау шарасымызды өзгертуге ешқандай негіз жоқ. Тергеуді қадағалайтын прокуратура өкілі іс бақылауда деп түсіндірді. Сондай-ақ осы іске байланысты өкіл прокурор жетісайда да отыр дейді. Қосымша шағым болса қабылдаймын және заңды мерзімде қаралады деп сендірді. Айта кетейік, бұған дейін Түркістанның жетісай, Мақтарал, Шардара аудандары мен Шымкент қаласынан мыңнан астам тұрғын Индиго 24 және Evolution Индиго қаржылық компанияларына миллиондап қаржы салып кейін алдандық деген. Несие алып қаржы құйғандардың көбі сонда өзінен кейін өзгелерді ілестіру арқылы жұмыс жасағанын айтқан. Ерлан Қуандық, Рауан Амангелді, Информбюро, Түркістан облысы. Елімізде болып жатқан ең өзекті, өткір, шынайы ақпараттарды елден бұрын білгіңіз келсе, Информбюроның YouTube арнасына жазылыңыздар. Жазылып қана қоймай, ұнату батырмасын басып пікір қалдырыңыздар. Сөздің шыны керектің барлық шығарылымы да осы жерде болады. Информбюро, ақиқатын айтайық.